Ал Қазақстан-Қытай шекарасында кедендік бақылаудың жаңа әдісі енгізілді. Заңсыз жайла тәсілдерге жүгінбей, адал жұмыс істейтін кәсіпкерлер үшін ашылатын жасыл дәліз тауарды 100 минутта рәсімдеуге мүмкіндік береді. Жаңа жобаны енгізуге контрабанданың көбейіп, кеден бекеттеріндегі сыбайлас жемқорлықтың етек-жайы себеп болып отыр. Кедендік бақылау комитет өкілдерінің айтуынша, бүгінде әсіресе декларацияны жалған толтыру фактілері жиілеп кеткен. Мысалы, кедендік салымы жоғары тауарларды кәсіпкерлер декларацияда салымы әлдеқайда төмен балалар киімі немесе спорттық заттар тиелген деп көрсетіп, әр жүк көлігінен бірнеше миллион теңге үнемдейтін көрінеді. Ең сорақысы, мұндай ала тәсілдерге жүгінетін сыртқы экономикалық қатынастарға қатысушылар саны адал жұмыс істейтін компаниялардан әлдеқайда басым. Егер бүгінде Қытайдан 6000-ға жуық кәсіпкер тауар тасса, олардың тек 20-сы ғана жасыл дәліз жобасына сәйкес болып тұр. Бақылауды күшейту мақсатында 4-ші қарашадан бастап шекара бекеттерінде кедендік бақылау комитетінің арнайы жедел топтары жұмыс істейтін болады. Основа этого механизма заключается в том, чтобы систематизировать подходы. Жаңа әдістің мақсаты Қытай халық республикасынан әкелінетін тауарларды бақылау үшін жүйелендіру, яғни тауарларды түріне қарай бөліп, оларды тексеретін кеден бекеттерін тек сол тауарлармен жұмыс істеуге бейімдеу. Мұнымен қатар ресімдеу таза болу үшін жүк көліктеріне біркелкі тауарларды тиету ісін қолға алмақпыз.